соперник в красном углу ринга. Султан Мигетдинов из Азербайджана. В синем Женебек Алимханулы. Напомню, шестой номер посева у нашего боксера на чемпионате мира 2013 года. 7 июля в столице Иордании, Аммане, Женебек завоевал золото чемпионата Азии. Совсем молодой парень. Родился он 1 апреля 1993 года. Школы бокса Алматинской области. Его личный тренер Мурсик Кимбаев. Вот Женебек выиграл чемпионат Казахстана прошлого года. И теперь уже, как я сказал, чемпион Азии. Как и должно быть, мощная поддержка у казахстанского боксера. Пожелаем ему удачи и, конечно же, будем болеть, не скрывая наших симпатий. Султан Мигетдинов запомнился в первом бою. Он отправил во втором раунде дважды в нокдаун Джонатана Хансона из Ямайки и досрочно выиграл тот бой. Как говорят боксеры, продышался уже. Для Женебека это стартовый поединок на мировом первенстве. Безусловно, волнение присутствует. Мигетдинов пошел вначале вперед, но вот встречает его сейчас своей правой. Передняя эта рука у Женебека. Он левша. А Мигетдинов бьющий боксер, в чем мы убедились в его стартовом поединке. Ну и наверняка тренерский штаб нашей сборной внимательно просматривал тот бой. И тактический рисунок выстраивали соответствующим образом. Мигетдинов атакует, но там все удары приходятся в перчатки нашего боксера. Пока это все же разведка. Вот пропускает сейчас, к сожалению, Женебек. Правый Мигетдинова прошел. Теперь уже активно к канатам прижал соперника казахстанский боксер. Но вот не раскрываться. Очень опасны контратаки Мигетдинова. Достаточно разнообразно атакует азербайджанский боксер. По корпусу. Вот хорошо попадает Женебек. Рев торга на трибунах дворца спорта Булана Шалака. И на отходе атакует Женебек. Грамотно очень действует. Вновь левый прямой прошел у Алимханулы. И серии поработал. Отлично. Перехватил инициативу казахстанский боксер.
Завершен первый раунд. Ну что ж, хороший бой, красивый. Бірінші раунд өте жақсы өткіз, Жәнібек. Жарайсың. Көріп отырмыз, Жәнібек Әлімханұлы ұлттық құрама команды сапындағы ең жас боксшы. Спорттық карьерасы бұл боксшының біз жақсы білеміз. Көз алдымызда Алматы облысы, Алакөл ауданы Жыланды ауылында басталған. Сол жерге өздеріңіз жақсы білесіздер, белгілі кәсіпкер Алматы облысы бокс федерациясының президенті Бауыржан Оспанов бокс және күрес үйірмелерін ашып, сол жерге білікті бапкерлерді әкелді. Соның бірі Мұрат Сейхімбаев та келген еді. Мұрат Сейхімбаев жақсы білесіздер, ағайынды Сейхімбаевтар 90-шы жылдардың басында Азия деңгейіндегі жарыстарда той салған еліміздің танымал боксшылары Қанат және Мұрат Сейхімбаевтар болған. Осы егіздердің ел боксын өрлеуіне біраз еңбек сіңірген азаматтар. Міне сол Мұрат Сейхімбаев осы шағын ғана Жыланды ауылынан Жәнібек Әлімханұлы секілді дарынды жасты тауып алды. Жастар арасында әлем чемпионатына қатысып ширек финалға дейін жеткен. Содан кейін бір-екі жыл көрінбей кеткен, енді түрлі жағдайлар болды, түрлі. Сол кезде міне Алматы облысы бокс федерациясының президенті Бауыржан Оспанов мырза осы жігітті өз қамқорлығы алып қолдау көрсетіп, міне соның нәтижесінде былтыр алғаш рет Қазақстан чемпионатына қатысып, сол алғаш рет қатысқанына қарамастан осы нағыз осы жарыстың басты жанкүйерлер көзайымына айналды. Бірдеммен барлық қарсыластарын ойсыратқанын біз жақсы білеміз. Жартылай финалда танымал боксшы Рустам Свайптың өзін айқын басымдылықпен ұтқан, міне сол кәсіздер өнерін тамашалап отырған Жәнібек Әлімханұлы. Осы оған дейінгі сол осы аралықта Азия чемпионатында, Азия чемпионатында да біз көрдік Жәнібектің қалай жұдырықтасқанын. Жас болса да міне бас болуға жарайтын жігіт, 75 келі салмақтың тізгінін қолына алып отыр. Енді бұл жігіттің оң қолымен де сол қолымен де реп жақсылап тұрып соққы жұмсай алады. Қорғанысы да өте жақсы. Мұны қазір көрдіңіздер, Мигединовты бірінші раундта біраз тысқырды. Қазір Мигединов сәл босып, мұны көрдіңіздер ғой, сәл еркіндік берді де қарымта шабуылға көшіп жақсы бір соққысын жұмсады. Жарайсың Жәнібек, әзірге жаман емес, осы қарқынан таймау керек әрине. Жәнібектің сол қолда, оң қолда қарсыласынан есінен тандыратындай соққы жасай біледі және жасай алады, мұны көріп отырсыздар. Жиі-жиі қарсыласы қорғаныс шебін бұзып отыр. Ал Сұлтан Мигединовті осал боксшы емес бұл. Өте жақсы боксшы, көптеген халықаралық жарыста жеңген өте тәжірибелі боксшы. Алғашқы айналымда сіздер көрдіңіздер, өз қарсыласын айқын басымдылықпен ұтқан Сұлтан Мигединов. Бірақ біздің Жәнібек одан әрине сескенбейді, өйткені әлемдік дода өз жерімізде өтіп жатыр. Сондықтан да Жыландының жігіті міне бұндай ашық айқастан да тартынбайды. Енді бір сөзбен айтсақ, бұл жігіттің бойында чемпионға болуға тұрарлық нағыз қасиет бар. Өздеріңіз жақсы білесіздер, былтырғы Қазақстан чемпионаты алғаш рет шлемсіз өткен болатын, яғни бас киімсіз жұдырықты. Осы жекпе-жек түріне Жәнібек жақсы бейімделе алды, бірден тізгінді ұстады. Енді Азия чемпионатында, енді бұл жігітке жетпей тұрған әрине әлемдік чемпионаттың тұғыры. Міне Жәнібектің кезек шабуылы, бүкіл зал қолдау көрсетуде. Жақсырды. Бірақ бұл шабуылды одан жалғастыруды жөн көрмеді. Енді үзіліс барысында бапкерлерді айтқан болу керек. Міне қазір ұлттық құрама командасы бапкерлері Мырзағали Айтжанов пен Нұрғали Сафиуллинді көріп отырсыздар. Сырт жақтан айқайлап Жәнібекке ақыл кеңестерін беруде. Біз жақсы білеміз, міне үзіліс кезінде айта кетейік, Алматы облысында сол Мират Сәрсенбаев әлем чемпионатының қола жүлдегері атанған тұңғыш Алматы облысының өкілі, Азия чемпионы атанған тұңғыш Жетісу өңірінің түлегі міне Мират Сәрсенбаев үлкен спорттан қол үзгеннен кейін Алматы облысында бокс біраз тоқырап қалған еді. Бірақ осы саланы тізгінді қолға алған Бауыржан Оспанов мырза міне бұл күндері Алматы облысы боксының дамуына ерекше атсалысып, міне дарынды жас Жәнібек Әлімханұлы, міне соның алғашқы қарлығаштары, міне қазір шығып жатқан сол Бауыржан Оспанов мырза тізгін ұстағаннан бері міне Жәнібек Әлімханұлы алғашқы екі раундты өте жақсы, өте сауатты өткізді. Мырзағали Айтжанов та айтып жатыр, қазір түсіндіріп жатыр, ұғындырып жатыр. Жәнібек әрине жас жігіт, небәрі 20 жаста. Сондықтан да ағаларының ақылына құлақ асса, бұл жігіттің де алар асу алда болмақ. Алда 3-ші раунд, көрейік 3-ші раундты қалай өрбейтінін. Получил наставление от Мырзагали Айтжанова и
Нургали Сафиуллина. Жанибек, ну что ж, тактика, построенная тренерским штабом нашей сборной, абсолютно верная. Быстрее и точнее Жанибек действует. Но и продолжает атаковать. Левый прошел хорошо по корпусу с переводом в голову. Сейчас немножко подавлен уже Мегетинов. И в ближнем бою удачно атаковал Жанибек. Отличный настрой боевой у казахстанца. Да, быстрее наш парень, но не стоит расслабляться ни на долю секунды. Мы уже убедились, что Султан Мегетинов бьющий боксер. Пошел он вперед, но хорошо сейчас защищался Жанибек. И в контратаке действует удачно. Мегетинов понимает, что проигрывает, потому и идет активно вперед. Но очень хорошо встречает его казахстанский боксер. Да, разобрали по косточкам Мегетинова наши тренеры, это видно. Готов к действиям Султана Мегетинова наш боксер. Более того, опережает своего соперника. Подустали оба сейчас, о чем я говорил. Ни в коем случае нельзя терять концентрацию. В ближнем бою просто отдохнули оба. Предпочитают все-таки и тот, и другой атаковать с дистанции. Очень хорошо уклонами уходит от атак Мегетинова Жанибек. Сейчас на встречных курсах атаки, но тут потерял немного равновесия Жанибек Алимханулы. Ну что, по реакции зала, я думаю, все понятно. И даже Султан Мегетинов, по-моему, тоже все прекрасно понимает. Но дождемся судейского решения. Мы на Баркереме джек-пи-джек болды. Бір жанкерлер көңілден шыққан басеке деп ойлаймыз. Қазір енді азербайжандық бапкерінде қолын көк көтеріп қуанғанын түсіне алмай отырмыз. Өйткені соңғы раундта, иә, расында Жанбек сәл шаршаңқырап қалды. Султанда да күш қалған жоқ, бірақ дегенмен де міне қазір алыстан Мұрат Сихымбаевты көрсетті ау деймін. Жанбек Әлімханұлының жеке бапкері Мұрат Сихымбаев. Сөйтіп міне алғашқы екі раундта жиған ұпай саны Жанбектің жеңісі жетуіне жеткілікті болуға тиіс, соған күмәнім жоқ. Төрешілердің шешімін күтейік. Иә, міне Жанибек Әлімханұлы бұл жекпе-жекте жеңісі жетті, өздеріңіз көрдіңіздер. Султан Мегетинов өзі де түсініп отыр, өзі де түсініп отыр. Әрине, іште өкпе наз бар. Жеңілмедім дегендей сыңай танытқандай болды, бірақ дегенмен де Жанбектен таяқ жеген мойындауға тиіс. Сөйтіп Алматы облысы Алакөл ауданы Жыланды ауылының Жанбегі міне осы жекпе-жекте жеңіске жетіп 75 келі салмақ дәрежесі бойынша келесі айналымға жолдама алып отыр. Міне айқас барысын көріп отырсыздар, өте мықты. Султан Мегетинов осал емес, бірақ міне бүйірден де белден де бастен де оңдырмай ұрды ғой, оны көріп отырмыз. Әрине үшінші раундта тең дәрежеде өтті жекпе-жек, бірақ Жанибектің үстемдігі еш күмән туғызбайды. Сөйтіп құрметті көрермендер, қазақстандықтар барлық жекпе-жектерін